жаңа оқу жылының басталуына санаулы күн қалды ел арасында салтанатты жиын күнтізбеде жексенбіге келгендіктен күн ауысуы мүмкін деген сыбыс тарап төртінші билік өкілдері өкілетті орғыннан ойда жүрген сұраққа жауабын алды бектеновте білім күні мектептің құрлысы аяқталмаса мәселе майшамен қаралатынын жеткізді бейсенбаев басшылық ететін министрліктен оқу жылындағы өзгерістерді аружан ғайнолла баяндайды үкімет отырысындағы басты мәселе мектептерді жаңа оқу жылына дайындау шенеуніктер бұл тақырыпта үнемі баяндама жасаса да бектенов назар аударған проблемалық мәселелер қатарында қарағанды солтүстік қазақстан облыстары мен ұлытау облыстарына қатысты 18 мектептің жоспарланған жөндеу жұмыстарының тек 30% пайыз орындалу мәселесі де бар бірқатар өңірлерде кейбір оқу орындарының дайындығы алаңдаушылық туғызады атап айтқанда жаңа оқу жылына дейін үлгермей қалу қаупі жоғары білім ошақтарының жетеуі ақтөбе облысында орналасқан құрылыс жұмыстары негізсіз созылып кетті осы бағытта барлық күш жігерді біріктіріп объектілердің белгіленген мерзімде тапсырылуын қамтамасыз ету қажет жалпы бірінші қыркүйекте мектепке үш бүтін оннан тоғыз миллион бала барады оның ішінде үш жүз алпыс мыңы бірінші сынып оқушысы бүгінгі таңда өңірлерде оқулықтармен қамтамасыз ету тоқсан пайызды құрайды жиырма бесінші тамызға дейін барлық өңірлер оқушыларды оқулықпен толық қамтамасыз етуі тиіс әкімдіктер тегін тамақтануды ұйымдастыру үшін қажетті қаржы бөліп бірінші қыркүйектен бастап бір бүтін оннан жеті миллион оқушы тегін тамақтанады бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда жүз мың балаға артты оқу ағарту министрлігі мектептердің дайындығы туралы айтты бүгінгі таңда республика бойынша жеті мың сегіз жүз елу тоғыз мектеп жұмыс істейді оның алты мың жетісі жақсы жағдайда дегенмен аймақтарда күрделі жөндеу жүргізуді қажет ететін әлі де бір мектеп бар әсіресе жамбыл павлодар ақмола және түркістан облыстарында ең үлкен қажеттілік байқалады бұл мәселені жиырма жетінші жылға дейін шешуді жоспарлау қажет сонымен қатар 280 мектепте жайлы оқу жағдайын жақсарту үшін қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары жүргізілуде екі мектепте күрделі жөндеу жұмыстары оқу жылының басына дейін аяқталады кестеден артта қалу қаупі қарағанды алматы солтүстік қазақстан және шығыс қазақстан облыстарында сондай ақ алматы қаласында қосымша 15 бес нысан бойынша анықталып отыр су тасқыны салдарынан зардап шеккен білім беру нысандары бойынша қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру аясында соғылып жатқан мектептердің жиырмасы мерзімнен бұрын ағымдағы жылдың жиырмасыншы тамызына дейін іске қосылады деп күтілуде жалпы 24 жылы бес жүз жаңа оқушы орнына арналған үш екі мектепті пайдалануға беру жоспарланып отыр бұл шаралар биылғы оқу жылында 92 үш ауысымды және оқушы орны тапшылығы бар 249 мектептердің проблемаларын шешуге бағытталып отыр аружан Султанова Ильмира рахмешева Нурлан шамғонов тдк 42 екі телеарнасы